Ұлттық арнаның тікелей эфирінде таң шолпан. Біз өздеріңізден біргеміз. Енді қонақжай студиямыздың кезекті мейманымен де таныс болыңыздар. Маржан Нұржан қызы, сарапшы. Бүгін біздің студиямызда қонақта. Қош келдіңіз. Енді бүгін өте өзекті мәселені талқылағалы отырмыз. Баспаналы болу кезгелген отбасының арманы, иә? Баспанасы барлар, оны көп болғанын қалайды, баспанасы жоқтар баспаналы болғанын қалайды. Енді қазіргі таңда мемлекет тарапынан, банктер тарапынан көптеген бағдарламалар іске асып жатыр. Соларды рет-ретімен таныстырып өтсеңіз. Бірақ табысы төмен отбасыларға арналған арнайы мүмкіндіктер де жасалып отыр. Енді алдымен табысы төмен отбасылардың санатына кімдер кіретініне тоқталып өтейікші. Негізі табысы төмен санатқа кіретін категориялар, былай айтқанда, айлық табысы 3/1 күн көріс деңгейінен аспау керек. Мысалы, қазіргі таңда 2023 жылда бір айлық емес, күн көріс деңгейі 40567 теңге. Яғни, адам басына шаққан кезде ол 3/1-ден аспау керек, 125758 теңгеден жан басына бөлген кезде аспаса, ол отбасы табысы төмен отбасы болып саналады. Бірақ олар үйге мұқтаж жан ретінде әкімшілікте кезекке тұру керек. Мысалға, ол қандай санаттар? Бізде, білесізде, отбасы банк арқылы бақытты отбасы деген бағдарлама бар. Бақытты отбасы бағдарламасында 2022 жылы 20 маусым мен 19 шілде аралығында конкурс болды бір айдың көлемінде. Сол конкурсқа Қазақстан бойынша, мысалға, 5000 адам іріктеліп алынды. Негізгі тізім және қосымша тізім. Біз қазіргі таңда 1 маусымға дейін сол өткен адамдарды, яғни үйдің конкурсына әкімдіктен салынған қатыстырып жатырмыз. 1 июньға дейін өткен 3 санат, қазіргі осы жылғы жаңа бағдарлай емес, 2022-нің өткен 3 санаты бар. Ол көп балалы ана, мүмкіндігі шектеулі баланы тәрбиелеп отырған отбасы, 3-ші категория толық емес отбасы. Яғни осы үш категорияда қазір кім өтті негізгі тізімге, біз алдын ала отбасы банк кезет порталында конкурсы жариялаймыз. Конкурстың өзінің болатын уақыты болады, бір апта көлемде заявление қабылдаймыз. Өткен адам өзінің жеке кабинетінен көрет, нешінші тұрғанын бірінші тұрса, оған біз 5 күн уақыт береміз. Банққа келіп төлем қабілетін растау керек. Егер ол банққа келген кезде төлем қабілеттігін растай алмай қалса, келесі өткен екінші адамға тағы 5 күн береміз. Солай конкурс жалғаса береді. Енді осы жылы бақытты отбасы 1 июньнан кейін қайтадан болады бізде, 1 маусымнан кейін. Бірақ ол жерде санаттар кішкене толықтырылды. Яғни, мәселен, қандай санаттар? Жаңағы 3 санаттан бөлек тағы 2 санат қосылды. Ол 1-2 топ мүгедектері, 2-ші 29 жасқа дейінгі 7 балалар. Сосын ата-анасының қамқорынсыз қалған, яғни балалар. Оларға бірақтан жаңа шарт 1 июньнан кейін белгілі болады. Одан басқа сіздер білесіздер, бізде бақытты отбасыдан бөлек, яғни бақытты отбасыда білесіз ғой, өте керемет мүмкіндік 2%-бен алады, алғашқы жарна 10%, 20 жылға дейін, яғни сіз 2%, ол жылдық мөлшерлеме ғой, бірақ 10%-ді депозит ашып, кезекке тұрғаннан кейін банкта жинау керек. Мысалға, көп кезекте тұрған адамның қателігі, кезекте тұрып аламыз, бірақ депозит ашылмайды, яғни ақша жиналмайды. Сол үшін кезекте тұрған кезде міндетті түрде әрекет жасау керек, депозит ашу керек. Себебі білесіз ғой, қазір Қазақстан Республикасында үйге кезекке тұрғандар саны, егер статистикаға сүйенетін болсақ, 640 мыңнан жоғары. Оның 70 мыңнан астамы әлеуметтік осал топтарға жатады. Маржан ханым, менде ұсыныс бар, мына ортаға шығайық тақтамыздың жанына. Себебі сіз айтып отырған процестердің барлығы бірнеше қадам жасауды талап етеді, үміткер үшін. Сондықтан сол қадамдарды рет-ретмен жазып шықсақ, біздің көрермендер көзбен көріп, есте сақтап қалу үшін. Енді бұл бағдарламаға бақытты отбасына қатысқысы келетін адам ең алдымен, ең бірінші кезекте не істеу керек? Бірінші, егер де бақытты отбасын санатына жататын болса, әкімдікке барып үй кезегіне тұру керек. Бірінші баратын жері әкімдік. Яғни оны үйден шықпай, ЭЦП ключпен кезекте кезет порталы арқылы өтініш беруге болады. Екінші? Егер
жанағы өтінішті қабылдап, ол кісі кезекке тұрған болса, ол кісіге СМС келеді. Яғни сіз осындай санда, осындай жылы, қандай категориямен тұрғаны жайлы СМС аласыз. СМС алғаннан кейін енді сіз кезекті күтіп отырмайсыз ғой. Сізге банққа барып, яғни депозит ашу керек. Ендігі қадам ол банкке барып депозит ашу. Депозит ашу. Депозит ашып, сіз кем дегенде алатын үйдің, мысалға 15 миллион үй болса, бақыт отбасы бойынша, соның 10% сіз жинап, әрекет жасап отыру керексіз. Иә, 10% жинау керек. Алғашқы жарна 10%. Үшінші қадам? Үшінші, біз бақыт отбасы басталған кезде алдын ала хабарландыру айтамыз. Жаңағы құрметті салымшылар, бізде осы уақыт арасында конкурс болады, өтінім беріңіздер деп. Сонда сізде өзіңіздің депозит ашқаннан кейін жеке кабинетіңіз болады. Соның логин паролі арқылы сіз отбасы банк кезет порталынан конкурсқа қатысуға өтінім бересіз. Кабинетте өтінім бересіз. Өтінім бір ай көлемінде қабылданса, оның нәтижесі шыққаннан кейін қайтадан сол жерде заявка берген кабинетте тұрады. Основной негізгі тізімге өтті ме, әлде қосымша тізімге өтті ме? Егер де ол кісі өтіп жатса, енді үйді өзі қалаған жерден таңдай алмайды. Әкімдіктің салған үйлері, мысалға оның Астана қаласы бойынша ол белгілі бір райондарда. Үй таңдау, әкімдіктен салынған үйлерді таңдау. Өзі кез келген үйді таңдай алмайды. Үй таңдау. Жақсы. Мінеке, ол бақытты отбасы бағдарламасы бойынша. Мінеке, бұл бағдарлама бүкіл Қазақстан бойынша жұмыс жасайды? Иә, бүкіл Қазақстан бойынша бар. Мысалға, жылына 50 миллиард ақша бөлінеді. Яғни ол әр облысқа ғой, белгілі бір лимит 5 мың адам, сол әр жылға 5 мың адам үймен қамтамасыз етіледі. Осы уақытқа дейін қанша отбасы дәл осы бағдарлама арқылы үйлі болды? Негізінде, егер 2005-тен бері алып келсек, 81 мыңға жуық үй кезегінде тұрған адам баспаналы болған екен. Енді тағы бір туындайтын мәселе, мінекей депозит деп отырмыз, кейде алғашқы жарнаны жинаудың өзі қиындық туғызып жатады азаматтарда. Қалай ақшаны дұрыс үйлестіру керек, дұрыс жинау керек? Негізінде әр адам өзінің жалақысына қарап, қолға айлық алған кезде біз алып жазу керекпіз. Яғни оның қандайы бізге расходтарымыз бар. Кейбіреудің квартирасын төлеу керек болады, кейбіреудің кредиттары бар. Содан артылып жатса, негізінде 10%-ын кем дегенде, зарплатаның 10%-ын депозитқа аударып отырған дұрыс. Негізінде бақыт отбасы бойынша, егер де ол кісіде алғашқы жарна жоқ болса, ол кісі барып одобрение алғаннан кейін банктан 1,5 миллиондық сертификатқа өтінім бере алады. Жилфондқа барып, акиматқа барып. Бірақ ол бірінші конкурстан өткеннен кейін банктан біз одобрение береміз, гарантияны письмо береміз, соны алып барып өтініш жазады. Тағы да қандай мүмкіндіктер бар? Негізі үйге категория тұрғанда бақыт отбасын біз қазір 3 санатты талқылап жатырмыз ғой. Әзірге ескі санаттарды. Егер одан басқа бізде 2%-дан басқа 5%-дық бағдарлама бар. Шанырақ бағдарламасы. Яғни нұрлы жер бағдарламасын бағыты шанырақ. Шанырақта 5-10-20. Бұл жерде сіз Астана қаласы бойынша 1 шаршы метрі 220 мыңнан аспайтын акиматтан салған үйлерге өтінім бере аласыз. Жылдық мөлшерлеме 5%, алғашқы жарна 10%. Оның барлығын жазып түртіп отырсақ, иә? Мен өзім бірді білемін. 5-10-20. 5-10-20 шанырақ бағдарламасы. 5 бұл бізде жылдық мөлшерлеме, 10 бізде алғашқы жарна. Алғашқы жарна. 20 деген? 20 ол ипотеканың жылы, яғни жыл. Сіз бұл жерге әкімдікке кезекке тұрған болсаңыз, бұл тек қана үш категорияны қамтымайды. Бізде кезекте тұрған мемлекеттік қызметкер бар, жаңа пенсионерлер бар, оралман кісілер бар, бірінші-екінші топтағы мүгедектер бар, жетім балалар бар, көп балалы аналар, толық емес отбасылар, ұлы отан соғыскерлері бар. Яғни осы категориялар кезекте тұрған жылына байланысты бізде конкурс болып жатады. Әкімдіктен салынған үйлерге оның конкурсты отбасы банк кезет порталына кіріп қарап отырады, басталған кезде өтінім береді. Яғни бақытты отбасыдан өтпеген кісілер 5-10-20-мен де алуға болады. Әзірге бұл жайында біз конкурсты күтудеміз. Қазір тек қана бақытты отбасы бойынша өткен негізгі тізімді бірінші маусымға дейін қарастырып жатырмыз.
одан басқа бізде нұрлы жер бағдарламасы бар. Нұрлы жер бағдарламасында 5-20-25. Яғни алғашқы жарна ол жерде 20%. Ол емес, ол уже банктің салымшыларына арналған бағдарлама. Және 7-20-25 бағдарламасы бойынша да қандай да бір өзгерістер болып жатыр, е, қазір? 7-25 негізінде отбасы банкінде жоқ, бірақ жалпылама ол Қазақстан Республикасында, яғни ол жерде үй кезегінде тұру маңызды емес, бұл да мемлекеттік бағдарлама, бұл жерде алғашқы, яғни 7 деген банктің жарнасы ғой, 20 алғаш, нау пайыз мөлшер емесі, нау алғашқы жарна 25 ол жылға беріледі. Мысалға үйдің сумасы 25 миллион болса, сізде алғашқы жарна 20% 5 миллион, бұны құрылыс компаниясының шотына саласыз, қалған 20 миллионды сіз 25 жылға, яғни банк арқылы аласыз. Пример, егер бұлай санайтын болсақ, айына төлем 141 мың теңгеден шығады. Бұл жерде тек қана алғашқы нарықтан үйді аласыз, яғни салынып жатқан үйлерден, бірақ документі дайын, эксплуатацияға берілген үйлерді аласыз. Әзірге бұл бағдарлама болып жатыр, білесізде, әр айға белгілі бір бөлініп, лимит бөлінеді әр банкке. Бұл жерде енді кім үлгерді, солай жолы болады. Бұған да басқа бізде альтернативалар шығып жатыр, білесізде. Яғни 7-25-тің орнына басқа да бізде 30-70 деген бағдарлама шығып жатыр. Отбасы банк арқылы алуға болады. Ол бағдарлама туралы да толығырақ айтып берсек көрейік. 30-70, яғни бұл да салынып жатқан, яғни тұрғын үйден алуға болады. Алғашқы нарықта акиматтың рұқсаты бар, яғни разрешение берілген, яғни және гарантия КЖК дейміз ғой, ҚТК компаниясының үй салуға кепілдігі бар үйлерді алуға болады. Әзірге мына жерде бізде естіген шығарсыздар, 30-70-те BI Group компаниясында Кереге деген бағдарламасы іске асылады. Яғни ол отбасы банкпен келісім шартқа қол қойылып жатыр. Ол жаңағыдай 30%-ын бірінші алғашқы жарна, қалған 70%-ын бөліп төлеуге болады. Жоқ, ол жерде мысалға бізде негізі 50-50 ғой отбасы банкінде жүйе. Мына жерде алғашқы жарнаны клиент береді, иә, заемщик. Қалған 10%-ды стройкомпания, застройщик береді. Сол 10%-ға отбасы банк арқылы 10% қосылып, яғни 20%-дық мына жерге бір займға 10%-бен ипотека арасын бесіз, мынау сіздің 30%-ыңызға 7%-бен болады. Бұл негізі өте тиімді, 7% деген. Мәселен, е, үй орташа есеппен 20 миллион деп алайық. 20 миллион дейік, сонда алатын үйдің бағасы сізде 150 мың төлем болады, айына төлемі. Не, айына шығатын төлем сомасы осы болады, е? Оның срогының бәрі негізі біздің банктің клиентінің депозитіна байланысты, зарплатасына байланысты. Мүмкін бізде 9 жылға береміз, мүмкін 10 жылға. Оны жеке қарау керек болады, бірақ төлемі средний осы. Иә, максималды уақыт 11 жыл, иә? Негізінде бізде займның максимальный срогы 25 жылға дейін кетеді ғой, максимальный шарт бойынша. Бірақ 25 жылға бармайды, 10 жылға дейін тоқтайды. Көптеген бағдарламаларды бүгін тілге тиек еттік. Ең тиімдісі және ең сұранысқа ие бағдарламаны қайсысы деп айтар едіңіз? Қазіргі барлығы сұранысқа. Яғни бізде әр категория бар ғой, жаңағы очередьте тұрғандарға әрине бақытты отбасы, иә, конкурсқа кім өтті, кім ол тізімге енбей қалды, олар өздерінің кезегін 5-10-20 бағдарламасын, шаңырақ бағдарламасын күтіп жүр. Одан бөлек білесіз, сізде очередьте тұрған жаңағыдай категорияларға арендный жилье бар ғой, без права выкупа, с правом выкупа, яғни жалға кейін сатып алу құқығы мен құқығынсыз бар, иә, айына өзінің белгілі бір және коммуналдық қызметтер 10-17 мың арасында төлеп отырады. Оны алу үшін олар әкімшілікке барады, үй кезегінде кезекке тұру керек болады. Бірінші, екінші топ мүгедектер, жетім балалар және көп балалы аналар и толық емес отбасы. Осы категориялар барып жаңа ипотекаға өтпей жатса, акиматтан жаңағы жалдамалы үйге өтініш бере алады. Одан бөлек білесіз, субсидия бар, иә, бізде. Егер сіз квартираны жалдап тұрған болсаңыз, жаңағы кезекке тұрып категорияға келіп тұрсаңыз, отбасы KZ порталынан өтінім заявка беріп, ЭЦП ключпен, яғни мемлекеттен 50%-на жеңілдік алуға болады субсидия ретінде. Егер сіз ешқандай категорияға жатпай, үйге кезекке тұрмасаңыз, әрине онда сіздің жағдайды қарау керек. Негізі қазір баспаналы болуға мүмкіндіктері өте көп.
Әр адамда өзіне арналған бағдарлама бар. Сол бағдарламаға толық қанды нәтиже шығару үшін менің айтар кенесім банкке келу керек, консультация алу керек, консультация алып қана қоймай әрекет жасау керек. Сонда нәтиже болады. 30-да 70 өте керемет бағдарлама. Кімде алғашқы жарна жоқ, 50% жетпей тұрған болса, 30-да 70 алса болады. Біріншіден, банктің мөлшерлемі 7%. Яғни айына төлем аз болады, переплата аз болады. Егер сіздің қолыңызда 30%-дан көбірек ақша болса, сіз жаңағыдай новостройка дейді ғой, алғашқы нарықтан үй алғыңыз келмесе, дайын үйді алғыңыз келсе, онда сіз 50-50 бағдарламасымен қарайсыз. Бұл жерде де сіз білесіз, бізде займның түрлері бөлінеді. Тұрғын үй займы жинап алатындар бар, 3-5%-ден 5% аралығында. Одан басқа аралық займ бар. Яғни жинамай депозит ашып, қолыңызда нақты 50% тұрса, тез жылдам алуға болады. Бізде мақұлдаманы алу үшін бір құжатпен келеді, табыс көзін растап, 15 минутта жаңағыда алдын ала мақұлдама алуына болады. Ал егер табыс көзін растай алмаса ше? Табыс көзін растай алмаса, бізде тұрғын үй займы бар, бірақ ол жерде жинау керек. Бірінші мысалға сіз депозит ашасыз, депозит ашып, осы бірінші шарт 3 жыл дейді ғой, 3 жылда сіз алатын үйдің екінші шарты 50%-ын тәртіппен жинау керексіз. Тәртіп дегеніміз ол сіздің, яғни алатын үйді алдын ала жоспарлаймыз. Мысалға біздің үйіміз алатын 20 миллион тұрса, 36 айда оны жинау үшін сіз 3 жылда айына кем дегенде 300 мың теңгеден салып отырасыз. Сонда сіз 3 жылдан кейін келгенде бірінші шарты 3 жыл бар, ішінде 50% біздің санау бойынша жиналып тұр 10 миллион теңге. Оның вознаграждениесі, былай айтқанда, ОПА ақша салу тәртібіңіз, ОПА деген ақша салу тәртібі 16 болып тұрады. Сонда біз 5%-бен 6 жылға, яғни табыс көзін растамай, ипотека бере аламыз. Бұның бір жақсы жері, яғни төмен пайыз, үстінен қосылатын, яғни үстем ақысы өте аз, табыс көзін растамаймыз. Қазір үй алуға, баспаналы болу үшін жасалып жатқан бағдарламалар өте көп, мүмкіндіктер көп екендігін айтып отырмыз. Бірақ сіздерге келетін азаматтардың сұрайтын ең алғашқы және жиі қойылатын сұрағы қандай, және қандай проблемалармен жиі бөліседі? Негізі қазір көп келетін адамдарда табыс көзін растау қиын. Негізі табысы бар, күн көріс деңгейінен артылмайды. Себебі жан басына оларда кредиттер алып тастаған. Мысалға оның табысы орта есеппен 200 мың болып тұрса, ода кредиттер өте көп. Бұдан бөлек кредиттер болса да ипотека алуға әсер етеді? Яғни кредиттер болса да ипотека алуға болады, егер созаемщик қосса. Біз екі созаемщикке дейін қостырамыз ғой, табысы жақсы адамды тартып, негіз алуға болады. Егер ондай мүмкіндік болмаса, онда алдын ала кредиттерін жабу керек. Егер де қандай да бір банкта төленбеген несиелері болса, оны жауып дайындалу керек. Сонда результат, нәтиже шығаруға болады. Ең басты қымбат көрмен әрекет ету керек. Банкке келіп, арнайы маманнан консультация алып, ақпарат болғаннан кейін сіздің басты қаруыңыз ақпарат болады. Одан кейін жолдардың барлығы ашылады. Маржан ханым, бүгін келіп, осындай маңызды ақпараттармен тағы да бөліскеніңіз үшін алғыс айтамыз. Әр баспаналы болғысы келетін адам өз мақсатына қолын жеткізсін деп тілейміз. Қымбатты көрмен, Ұлттық арнада Таңшолпан, біз сіздермен біргеміз. Алыстамаңыздар.